Kurban ayttağı kuanış, Jambıl Ауданы Берекелі Ақтерек ауылы тұрғындары діни мерекені ерекше қарсы алды. Әуелі ақсақалдар аталы сөз бата сайысынан өз арасынға түссе, жастар жаға әртүрлі спорттық ойындардың көрігін қыздырды. Сөйтіп жаман әдеттен аулақтап, жанды да тәнді де таза ұстауды насихаттайтын игі шара өтті. Еңбектеген баладан еңкейген кәріге дейін ақтаңда айт намазына жиналып ақ тілеу тілеген ақтеректік ағайын орталық мешітте күні бойы болды. Әуелі құрбан шалынып Құран оқылды, ел жұрт айттықтың ақ дастарханынан дәм татысты. Ал балаларға тегін балмұздақтар үлестірілді. Әрі қарай әртүрлі спорттық шаралар ұйымдастырылып, жеңімпаздар тегіс қомақты жүлдемен марапатталды. Енді біз жылда Құрбан айт мерекесі мен Наурыз мерекесінде қомақты қаржы жиналады ауыл азаматтарының қолдауымен. Бәрі бір ауыздан келісіп, ауызбіршіліктің арқасында өстіп, қомақты қаржы жиналған ақшадан жағы спорт шаралары діни мерекені атап өткеннен кейін біз мына жағдай төмен отбасы міндетті түрде жағы қолымыздан келгенше азық-түлік бәрін таратамыз, киім-кешек бәрін таратып беріп отырамыз, және де көмір суын бәрін түсіріп беріп отырамыз. Мынандай жаман ішімдіктерден арылу, кемек тартудан арылу сондай бір жақсы шара бұл. Балалар жылда ұйымдастырады, ойын сауық. Спорттық жарыстарға әсіресе ауылдың қарадомалақтары белсене қатысты. Қол күрестірді, жаяу жүгірді, турникке де тартылды, кір тасында көтерді. Жеңімпаздар бағалы марапатпен марқайды. Мен мені сыйлық алдым. Мен спортсмен боламын. Мен спортпен айналысқан жақсы көрем. Өскенен осы ауылдың спортсмен боламын. Мықты боламын. Айта кетсек, ақтеректік азаматтар бас қосып мұндай игі шараны Наурыз және Құрбан айт мерекелерінде өткізуді жыл сайын дәстүрге айналдырған. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы.